Шавкат Мирзиёев кезектен тыс президент сайлауында 87,5% дауыспен жеңіске жетті. Бұл оның үшінші президенттік мерзімі болмақ. Ал басқа кандидаттар 5%-дық межеден аса алмады. Әріптесін Қасым Жомарт Тоқаев алғашқылардың бірі болып сенімді жеңісімен құттықтады. Саяси науқаннан кейін Өзбекстанда қандай өзгерістер күтіп тұр? Сайлау барысын Ташкенттегі әріптесім Маржан Жұмабай бақылады. Күні кеше Өзбекстанда рекордқа толып президент сайлауы өтті. Дауыс беру басталған соң 3 сағаттан кейін елдің орталық сайлау комиссиясы сайлау өтті деп жариялады. Себебі Өзбекстан заңнамасына сай дауыс берушілердің 33%-дан астамы таңдауын жасаса, науқан өтті деп есептеледі. Сонымен қатар, бұл Өзбекстан тарихындағы сайлаушылардың белсенділігі ең төмен болған саяси науқан атанды. Сайлаушылардың ұмуми санының 79 бүтін... Сайлауға қатысқандар саны 79,188% болды. Яғни дауыс беруге құқылы 19,15 миллион азаматтың 15 миллионнан астамы таңдау жасады. Ең белсенді дауыс берушілер Жизақ облысында болды. Ал белсенділігі ең төмен көрсеткіш Ташкентте тіркелді. Жалпы саяси науқан ашықтық, еркіндік және әділеттілік секілді демократиялық принциптерге сәйкес өтті. Алдын ала болжалғандай Мирзиёев 87%-дан астам дауыс жинады. Бұл 2021 жылғы сайлау қорытындысынан 7%-ға көбірек. Ал оның қарсыластары сайлаушылардың 3-4% қолдауынан аса алмады. Енді халық қайта сайланған президенттен уәделердің орындалуын күтеміз дейді. Сайлаудан кейін халықтың өмірі жақсарады деп үміттенеміз. Жастарға баспана мен білім қол жетімді болғанын қалаймыз. Берілген вәделері... Әр айтылған сөзінде тұрса деймін, елдегі жұмыссыздықты азайтса деймін, шетте жүрген мигранттардың мәселесін шешіп берсе. Халықтың орташа өмір сүру ұзақтығын 73-тен 78-ге дейін көтеру, жалпы ішкі өнімді 160 миллиард долларға жеткізу, жылына 1 миллион көлік шығару. Бұл Шавкат Мирзиёевтің сайлау алды бағдарламасында халыққа берген уәделерінің бір бөлігі ғана. Реформаларды іске асыруға 7 жыл бар. Егер жетпесе, жаңа конституцияға сай тағы 7 жылға сайлауға түсе алады. Маржан Жұмабай, Санжар Равшан, Атамекен Бизнес, Өзбекстан.